1962 жылы Қытайдың Құлжа қаласынан Қазақстанға көшкен көп ұйғыр отбасының ішінде Искендеровтер әулеті де болған. Шекарадан өтіп қазақ жерінің түкпір-түкпіріне тараған сәтте пешенемізге Шымкент жазылыпты деген олар құтты мекеннен тек жақсылық көргенін айтады. Біз 62 декабрьдің 26-сына кетіп түстік станция Бадамдан. Сөйтіп Ермолқы деген поселкеге барып, жерде үй берді, жерде тұрдық. 2 жыл жерде тұрдық, одан кейін біз қойға шығып кеттік. 78 жылға шейін бізді қойшы болып жұмыс істедік әкелеріміз. Содан бері мына Шымкентте тұрып отырмыз. Қазір осы Шымкент облысына келгенімізге 59 жыл болды. Менің әйелім қазақ. 5 бала, 2 қызым бар, 23 немерем бар, 8 шөберем бар. Ана Қазақстанда жақсы өмір сүріп жатырмыз. Ұйғыр ұлтының өкілдері әдет құрып салт-дәстүрін ұмытпаған. Үйдің төрінде ұйғыр ұлтының аспаптарының сан түрі ілулі. Дастархандағы ұлттық тағамдарының дәмі тіл үйіреді. Ұлттық астың бірі ерте көктемде жаңа шыққан жас жоңышқадан жасалған тұшпара. Бұл негізінде давлениеге де жақсы, сахарға да жақсы, іш құрылысыға жақсы, қан айналымға. Көзге де жақсы, бәрі жақсы, денсаулықтың бәріне пайдасы бар көп. 60 жылдай бұрын небәрі 3 отбасы болып келген Искендеровтер әулетінен бүгінде 80-нен астам шаңырақ енші алып шыққан. Бәрі де тату тұрмыс кешіп жатыр. Айта кетейік, қазір Шымкент қаласында 450-ге жуық ұйғыр отбасы тұрады. Жанерке Құмар, Талғат Әбдінәбиев, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.